Ал Каспий теңізіне балық аулауға шыққан 10 адам мұз құрсауында қалып қоя жаздады. Жетеуі Исатай ауданының, үшеуі Атырау қаласының тұрғыны. 4 желтоқсанда таңертең балық аулаушы кооперативтерінің мүшелері теңізде қалған құралдарын жинамақ болып, мотоциклмен жолға шықты. Кейін көліктері суға батып жаяу қалған. Олар 15 шақырым су кешіп, халдері нашарлаған соң құтқарушыларға хабарласқан. Кеше ғана қатқан жұқа мұз ауыр техниканы көтермегендіктен оларды ауылдастары аэрошанамен жағаға шығарған. Абырой болғанда балықшылар арасында жарақат алып, зардап шеккендер жоқ. Барлығы аман есен үйлеріне оралды. Жалпы жұмылдырылған техника саны 17 адам және 7 техника, арнайы техникалар шықты. Оқиға орнына баралмағандықтан бұлай сағат 6:30-да манағы жергілікті тұрғындардың күштерімен өз еріктерімен шыққан болатын. Себебі ол жерге бару мүмкіндік болмады.